Евразия планетамыздың ең алық құрлығы. Мұнау ұшық ері жоқ, шексіз байтақ дала мен алып таулар, сан ғасырлар бойы түркі әлемінің тал бесігін айналған. Мен Самат Толықбай, зерттеуші журналистпін. Бүгінде біздің байтақ даламыздан бастау алып, әлемнің түкпір-түкпіріне қоныс аударып, көшпелі мәдениетті қалыптастырған түркі тайпалары мен түркі тілдес халықтардың ортақ бабаларымыздың ізімен жүріп келем. The School of Nomads. Өткенді зерттеп, бүгінді қалыптастыру. Сол арқылы болашақты жарқын ету. Азия мен Европа аралығында, Шығыс Кавказда орналасқан Әзербайжандағы саяхатым жалғасуда. Бакудың жаймашуақ ауа-райы, қонақжай халқы, бәрі ұнап жатыр. Кез келген саяхатшы қай мемлекетке барса да, міндетті түрде ұлттық дастарханынан дәм татқысы келетіні анық. Себебі әр елдің ұлттық тағамдары олардың мәдениетінен көрініс береді. Ендеше мен бүгін Әзербайжан халқының дәстүрлі дастарханымен жақынырақ таныспақпын. Жалпы Әзербайжан дастарханы жайлы сөз қозғайтын болсақ, терең тарихқа бойлауымыз қажет. Планетамызда адамзат пайда болғаннан бастап, бұл өлкеде де тіршілік орнаған. Ерте заманнан бері осы даланы мекен еткен адамдар аң мен құсын теңізден балығына улап қоректенгені белгілі. Оған Багустан атты тарихи көркемөнер қорығындағы тасқа қашалған суреттер дәлел болмақ. Ең қызығы, осы жерлерді мекендеген адамдар тас пен сүйектен пышақ тәрізді құралдарын жасап, сол кездің өзінде түрлі жануарларды дұрыс шіліктеуді қалыптастырған екен. Оны сол дәуірдің суретшілері тасқа да қашап қалдырған. Және мыңдаған жылдар өтсе де, Әзербайжан ұлты қазір де әрі қараны дәл солай жіліктейді екен. Ал бұл ежелгі Гөйтәпә қалашығы. Ол біздің заманымызға дейінгі 6-шы мыңжылдыққа тиесілі. Гөйтәпә осы өлкенің ең ежелгі қонысы. Яғни көшпелі мәдениеттің отырышылыққа ауысып, өркениеттің дамып, тек аңаулау емес, сонымен бірге мал бағып, егін егіп, алғаш тағам түрлері шыға бастаған кезең. Кезгелген өзге ұлт сияқты әзербайжандықтар да астың төресі нан деп біледі. Оны тәңірдің берген сыйы деп қабылдайды. Ежелден бері мұнда нанның бірнеше түрі пісіріледі. Мысалы, юха, фәтір, лаваш, сәнгяқ сияқтылар. Тіпті оларды атап таусалмайсың. Бұл атауларды 10-12 ғасырлардағы тарихи деректерден де кездестіруге болады. Бүгінде Бакудың кез келген жерінде көнеден келе жатқан көптеген нанның түрін сатып ала аласыз. Мысалға, мына тандыр пештерінде нан пісіреді екен. Ал мынау кете деп аталатын қамырдың ішіне көкөніс, сарымай, қатық қосып жасалған тағам екен. Өте дәмді. Артынан айран ішіп алсаң, күні бойы тоқ жүретін сияқтысың. Әзербайжандықтар дәстүрі мен ежелгі мәдениетін қатаң сақтап қалған халық екеніне тағы бір дәлел мына мейрамхананың алдында орналасқан пеш.
Бұл жерде аспаз қызған тастың үстіне тағам дайындауда. Бұндайды жай қарап тұра алмайтынымды білесіздер ғой. Бірден білек сыбана кірісіп кеттім. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл тағамға картоп, түрлі көкөністер, сиыр еті мен қойдың құйрық майы пайдаланылады екен. Кәдімгі біздің қуырдақ тәрізді. Кезінде көшпенді түркі тайпалары да дәл осылай, ешқандай қазансыз, даладағы тастарға тамақтарын қақтап жеген көрінеді. Жан-жағына лаулап жанып жатқан оттың түтіні көзімді ашытып, шыдатар емес. Соңында тас пештің жанынан қашайын дедім. Оның үстіне менің өте маңызды бір кездесуім бар еді. Ежелгі тағамдарды жаңғыртып, Әзербайжан халқының дәстүрлі дастарханын ең биік жерлерден көрсетіп жүрген, менің ойымша нағыз ұлт жанашыры Тахир Амирасланов мырзамен таныспақпын. Бұл кісі Әзербайжан аспаздары ұлттық қауымдастығының президенті, профессор. Тахираға Әзербайжан жұртының мақтана айтатын тұлғасы. Өйткені өз елінің ұлттық астарын бүкіл әлемге танытып, мәдениетін жаңғыртып, тек мемлекеттің игілігі үшін өмірін сарп етіп келе жатқан адам. Ол Әзербайжан дастарханы мен мәдениеті жайлы бірнеше кітаптарда шығарған. Соның ішінде әлем аспаздары қауымдастығының шешімі мен ең үздік деп танылған 5 көбейту 2 кітабы. Міне, мен бүгін дәл осы тұлғамен танысып, көп нәрсе үйренетін боламын. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Мына көрші Қазақстан бауырлас мемлекеттен келіп қалдым. Қош келдің. Қазақтар біздің бауырларымыз ғой. Қазақтар келсе қуанып қаламыз. Рахмет. Мәдениеттеріңізбен, әдет құрып, дәстүрлеріңізбен одан кейін ең негізгісі. Әй, Саматтың сөмкесін алыңдар. Ұят болады. Құрмет көрсетейік. Әкел, сөмкеңді бер. Ой, рахмет. Ана жақтан бастайық, жүр. Бәрін түсіндіремін. Сөзімді аяқтай алмай қалдым ғой. Дегенмен қандай мақсатта келгенімді Тахираға түсінген сияқты. Здесь я сделал консалтинг этого ресторана. Здесь была ничего, каша и у нас больше 50 ханств в Азербайджане было, но все невозможно поставить. Здесь мы поставили. Мына мейрамхана басында қарапайым болған. Мен оған ерекше өзгеріс жасадым. Жалпы Әзербайжанда 50-ден аса хандық болған. Мен мұнда оның 8-ін ғана енгіздім. Өйткені аумақтар. Мысалға мынау Баки хандығы. Яғни Әзербайжанның астанасы Баку. Ішінде сол хандықтың жала өлінген. Және түскілемде бакиліктердің нақышында тоқылған. Мына жоғарға қарасаңызда ою өрнектерден бакиліктердің нақышын байқауға болады. Бұл сонау Ширваншахтар дәуірінен басталған. Шамахидегі өте қатты жер сілкінісінен соң астанасын Бакуге көшірген еді ғой. Білетін шығарсың. Перешел в Баку, и Баку один из самых древнейших городов Азербайджана. Келесі Шеки. Бұйыртса, бұл қалаға да ат басын бұратын шығарсың. Міне, мынау Шеки хандығы. Және ең маңыздысы, қай хандықтың аумағына жайғассаңыз, тек сол елдің тағамдарын ұсынамыз. Все сделано под Шеки, и в этих ханствах подается еда этих ханов. Тахир ағамен таныстық осылай басталды. Мейрамханасы тұнып тұрған тарих екен. Еш қайда шықпай-ақ, Әзербайжан жайлы осы жерден барлығын біліп алуға болатын сияқты. Мысалға мынау Ганджа хандығы. Бұл қазір аумағы бойынша Әзербайжандағы екінші алып қала саналады. Ал мына көрініске қарасаңыз, ұзақ бөгелетініңіз сөзсіз. Өйткені қуыршақтардың қимылы сондай шынайы. Бұл жерде Ширваншахтардың дәуіріндегі халықтың тұрмысы көрсетілген екен. Негізі біздікімен өте ұқсас. Тұрмысқа пайдаланатын құрал жабдықтарының да, қол диірмендерінің де еш айырмашылығы жоқ. Осыған қарап, Әзербайжан дастарханының алуан түрлі екенін елестете берсе болатын шығар. Я поставил по всему миру очень много ресторанов. Мен мейрамхананы тұрғызған кезде алдымен тағамына емес, ең бастысы мейрамхананың философиясына үлкен мән беремін.
Өйткені мейрамханалар адамның ішкі сезіміне әсер етуі тиіс. Мысалға, егер мейрамханаларда тек ас беретін болса, онда ол асқана. Ал азғантай ғана тағаммен адамды тамаша сезімге бөлейтін атмосфера қалыптастыра білу үлкен өнер. Орташа мейрамханаларда ол ескеріле бермейді. Ал асханаларда тек тағам ұсынумен шектеледі. Ал біз қонақтарымыздың алдына дәмді ас қоюмен қатар Әзербайжанның тарихына да мән береміз. Ас мәзірін қарап, бір тағамның дәмін татып көрсеңіз, тарихтың да іздерін байқайтын боласыз. Енді өзімді бүгін хан сезініп, осын барлығын дәмін татайын. Хорошо. Бірақ аға, тек қана дәмін татпай, өз қолыммен кейбір астарды істеп көрсем. Әрине, қазір асханамызға кіріп, барлығын жасап көретін боласың. Ой, рахмет аға. Ал енді білек сыбана кірісейін. Қазір нақты пәленбай тағам жасап үйренемін деп айта алмаймын. Қолымнан келгенінше мейрамхананың аспаздарына көмектесейін. Біз қазір тұшпара дайындайтын боламыз. Бұның ерекшелігі, оны самаурында пісіреміз. Аға, осы тағамның ерекшелігін айтып беріңіз. Самаурында қалай пісіресіздер бұны? Вы знаете, в Азербайджане нашли самовар, шути, при раскопках. Самовар 3700 лет. Ого. Это самый древний самовар на земле. Да, это считался египетский самовар, которому 2000 лет. Білесің бе, Әзербайжанда, нақтырақ айтсам, шекиде қазба жұмыстар кезінде 3700 жыл бұрынғы самаурын табылды. Ол әлемдегі ең ежелгі самаурын болып табылады. Өйткені оған дейін 2000 жылдық тарихы бар Мысыр самаурыны болатын. Шайдың шығу тарихына да 2000 жыл. Сондықтан ол самаурында шай қайнатпаған. Сонымен самаурынның қызметі мынадай болған. Оларда сорпа қайнатқан. Яғни самаурындарда су мен ауаның тепе-теңдігі бірдей болады. Сол себептен де ондағы шай өте дәмді болып шығады. Өйткені от астынан да, ортасынан да қыздырады. Және бұл самаурындарды отындары аз елдер ғана ойлап табуы мүмкін. Жол жөнекей тоқтап, ішіне сексеуіл не болмаса, кезек тастай салсаң болды. Аз уақыттың ішінде қайнап кетеді. Сол себептен кейбір самаурындардың бір жағы тегістеу келген. Өйткені түйе не жылқыға арта салуға ыңғайлы болу үшін. Осы күнге дейін самаурынды орыс халқы шығарған шығар деген ойда болатынмын. Ал ең ежелгісі Әзербайжан таласынан табылғанына расымен де таң қалдым. Мына самаурынның көлемі ескі кезеңдегі қыш ыдысымен бірдей екен. Тек жезден жасалған. Өйткені қыш ыдысы тез сынып қалады. Ал мыс болса, суды қайнатқанда қожданып кетеді. Сол себептен де ең дұрысы жез дейді тахираға. Сонымен қазір дәл осы самаурында тұшпараны қайнатамыз. Дәмі тамаша болатынына уәде беріп жатыр тахираға. Көрейік. Тағы бір таңғалғаным, мен бұрын соңды мынандай тұшпараны көрген жоқ. Біздікімен жасалу жолы бірдей болғанымен көлемі өте кішкентай. Тіпті ет салып ораудың өзі ыңғайсыз. Ал тахираға болса, самат сенікі әлі де үлкенірек болып жатыр. Дұрыс істелген тұшпара одан да кішірек болуы тиіс. Бір ас қасығына оннан астамы сыйып кету керек дейді. Кезінде ауылдың пысық әйелдерін солай анықтаған екен. Дегенмен бұдан кішісін жасай алмайтын шығармын. Меніңше, бұл тұшпараны дайындау үшін адамға ең алдымен үлкен шыдамдылық керек. Өйткені бастағаным жаңа ғана, әлден ішім пысып барады. Қараңыздар, не деген кіп-кішкентай мынау? Шынашақтың, кіші саусақтың басындай ғана көлемдегі тұшпараны бір отбасына жететіндей ғып дайындау үшін қаншауын өсіп жасап шығуымыз керек. Кезінде менің ойымша апаларымыз бұны бүкіл отбасымен бірге. Баласы бар, немересі бар, тіпті күйеулерінде отырғызып, әңгіме айту үшін, отбасындағы мәселелерді талқылау үшін шығарған тамақ сияқты. Өйткені әңгімесіз, тіпті көңіл көтеріп, ән айтып отырып, бұны жасамасаң, аяқтай алмай қаласың. Бір самаурынға жететін тұшпара жасаған сияқтымын. Енді пісіру кезеңіне көшейік. Қазір самаурынның төменгі бөлігіне, яғни от жағатын жеріне дайын шоқтарды салам.
дәл осы қуысты толтыруым керек екен. Міне шоғымыздың үстіне су құйылған ортаңғы бөлігін қойдық. Қазір осыған біздің тұшпараларымыз ақырындап саламыз. Сала берем ғой. Сеуіп жатқанымыз сары от деп аталатын дәмдеуші екен. Ол сорпаға сары рең береді. Ал енді бұны қақпағын жауып, 15 минутқа қойып қоямыз. Сол кезде біздің самауырында піскен шпарамыз дайын болады. Күтейік. Ал келесі үйренетінім мүтәнжәм атты таған болмақ. Mütencem Adin İslam Adrevniş'i vuruyordu Azerbaycan'a. Yunanistan ve ikiz genci Ebu Bekir ve Müslami Apis'i Mütencem pişir. Даже во всех дворцовых книгах до сих пор то, что... Мүтәнжәм бізде ең ежелгі тағамдардың бірі болып табылады. Бұл жайлы көптеген тарихи деректерді айтылады. Және Әзербайжанның барлық өңірлерінде әр түрлі жасалған. Бұған барлық етті пайдалануға болады. Тауық етінде қолданады. Біз негізінен қой етінен пісіреміз. Талсын және сарымай міндетті түрде қосылады. Мынау бекмес. Бұл жүзімнің не тұт ағашының жемісінің қойыландырылған шырыны. Біздің мүтәнжәмнің өзге мейрамханалардан айырмашылығы, біз оны тек қана тас ыдыстарда дайындаймыз. Мен бұл тасты 4 жыл көлемінде іздеп әрең таптым. Онда ешқандай радиация жоқ. Және ішіндегі тағамның суық пен ыстықтан құнарлылығы жоғалмайды. Бұл бірегей қазан тек біздің мейрамханамызда ғана бар. Ұстап көріңіз, салмағы ауыр. Сонымен іске кірісіп кеттік. Тас ыдысты қыздырып алғаннан кейін, оған сары май салып, артынан пиязды қуырып алады екенбіз. 5-10 минуттай бұқтырылып тұрса жеткілікті дейді Халима ханым. Кейін етін қуырып, соңынан қалған қоспаларын қосып, 20 минуттай пісіреді. Барлығы туралып дайын тұрған қоспалар болғаннан кейін, менің бұл жердегі атқаратын ісім жоқ екен. Сол себептен келесі тағамға көшей. Қазір біз пахлава дайындаймыз. Бұны негізінде Наурыз мерекесінде жасаймыз. Біз оны әзірлейік. Яғни тәтті тағамның бірі дейсіз бұл. Иә, бұның қамырын жұмыртқа, сарымай, қаймақ, сүт қосып илейміз. Қамырды көрдің бе? Қамыра бақайын көрсіз, әжәлі. Жұмса. Пақлавы үшін қамырымызды күлшелерге бөліп аламыз. Екеуі үлкендеу болады. Олар астына және үстіне кетеді. Қалғандарын кішкентай қылып кесеміз. Пақлавамыз 12 қабаттан тұрады. Екеуі оған үлкен бол керек, қалғандары бірдей. Бұл ерітілген сары май. Табамызды осымен майлаймыз. Ән атқа қата шекерек. Бірінші қамырымызды қалыңдау қылып жаямыз. Ал қалған жаймалар өте жұқа болуы керек. Түгелдей кеспей осын үсіне жазы сыламыз. Содан кейін тағы да майлаймыз. Әр қабаттың үстіне май жағып отырмыз. Иә, әр қабатын майлаймыз. Содан кейін жанға ұнтағын себеміз. Әкеліңіз енді, бұл қиын емес екен, мен жасап берейін сізге. Жете ме? Қос әлавы дейді. Бұл немене?
козды. Бұл жаңғақтың ұнтағы. Бір килограмм жаңғақ пен бір килограмм қантты араластырып жасаған қоспа. Яғни тәтті таған болады дейсі ғой, мынаның бәрі қант тосады. Бізде қанша қабат болады осындай? 12 қабат жасаймыз. 12 қабат. 12 қабат. Ал енді. Оны қоя, ала. Шамамен түсініп алдым, ары қарай тез-тез істейтін шығармыз. Қайсын берейін? Балаша. Кішкентайын. Жаймақ істерсіз? Жаясың ба? Әкеліңіз көрейік. Қоя. Білдірдім ме, бастамай жоқ. Енісіні берейін. Тағы біреуін бер. Мен бұл іске араласпай қоям ғой деймін өзі. Олмаз. Сен тиіспе. Енді май кері жоқ па? Яғы бері, мал шекен. Мына жерде тесіп алып, ұстаған жерім барлығын бүлдіріп жатырмын жерде. Міне қамырымызды төсеп болдық. Яғни бұл жерде 12 қабат шықты. Одан аз қылуға болмайды екен, бірақ көп қамыр одан қоса берсе болады. Солай ғой. Енді ең соңында үстіңгі қабатының қамырын жаямыз. Салырық. Соңғысы, иә. Тағыда қалыны. Үлкен. Соңғы қамырымызды жайдік. Енді бұлай алып бетін жабамыз. Оны қойын бұра. Пақылава жасауды әбден үйреніп алған сияқтымын. Қазақстанға барып өзім бір дүкен ашып алам ғой деймін осы тәттіні дайындайтын. Иншалла. Қолымнан келетсін сияқтымын. Енді... Иә-иә, кесеміз. Ал енді бұл дайын. Енді мұны кәсірейік. Қамырымыздың бәрі бітті, салдық. Артына енді не істейміз? Кәсірейік. Енді кесеміз. А, кесу керек қой бұны енді. Төрт бұрышқы бе? Енді? Бұлай ма? Енді бәлі. Жұмыс қолдан келеді енді. Пақылабамыз әзірді, бүкірі әзірдәдің оны, апарып көшіп пешкіге. Пақылабамыз дайын. Енді апарып пешке қойуымызға жет. Одан кейін оны шығарып, тағы да пышақпен кесіп, үстіне дайындалған тәтті шәрбәт және ертілген сармай құямыз. 20-25 минутын ішінде бол. Одан кейін пештен шығара беріп, дәмін тата берсен болар. Әрине болады. Бұл өте тәтті таған болып шығатыны бірден көрініп тұр. Қазірдің өзінде жегін келеді. Дегенмен шыдайын, пешке салдым, енді 25 минут күтсем дайын болып қалар. Ал мен бұл уақытты құр өткізбейін, ары қарай жалғастырайық. Менің қасымдағы сұлу қыздар Әзербайжан дастарханының тағы да бір тәттісін дайындап жатыр. Сонымен бұл тағамның аты қалай және ол қалай жасалады?
Салам, хош келіпсіз. Хош келіпсіз. Бүгінгі тәттіміздің аты шекер бура. Шекер бура. Шекер бура. Шекер бура. Шекер бураның хәміріне hazırlanması үшін лазымды ұн, дұз, юмұрта. Бұның қамырын илеу үшін ұн, тұз, жұмыртқа және ашытқыны пайдаланамыз. Қамырды илеген соң, оны кішкентай күлшелерге бөлеміз. Бәлі кичік-кичік күнделер дүзәрдірік. Өсіп жаса баластыр алыны. Кичік-кичік. Ва бұның ічіліі, начинкасы, фундук. Ал ішіне жаңғақ, қант және ваниль араласқан қоспас аламыз. Жаңғақ, ваниль. Яғни тәтті қылып тұратын осылар дейсіз ғой? Фундук, сахар и ваниль. Түсінікті? Ал енді іске кірісек? Біз бұны йоғырырық. Ва бәлі балаға кішкентай. Иә, міне, біздің қамырымыз елеулі. Одан мынадай кішкентай күлше алдым. Енді мына оқтаумен жаямыз. Жайырық. Күлім осы жетеді? Аха. Маған бере тұрасыз ба? Қараңызда. Мұна тәттінің пішіні кәдімгі самсаға құсайды, бірақта ішінде ет емес. Мұнандай өте дәмді тәтті қоспалар қосылған. Одан кейін біздің екі жағымыздағы сұлу қыздардың жұмысы осының бетіне арнайы құрылғымен ою өрнек түсіру екен. Енді менің жұмысым сізге қарағанда осы қыздарға жақынырақ сияқты, өйткені дәл осы ою өрнекті түсіруді мен жасай алатын сияқтым. Сондықтан мен сіздерге көмектесейін қыздар. Сіз бізге жасап беріп отырыңыз. Айтқанымдай, бұл жұмыстың еш қиыншылығы жоқ. Тіпті майыңды тынықтыратын, демалып істейтін жұмыс екен. Оның үстіне қасыңда сұлу қыздардың отырғаны қандай жақсы. Бұл жерден кеткің де келмейді екен. Ал қазір шәкәр бура тәттісін пешке салам. Шамамен 15 минуттан асырмау керек, сол кезде әбден пісет. Асты жағы толығымен қып-қызыл, ал беткі бөлігі ақшыл күйінде қалу керек дейді. Сонда нағыз аспаз боласың деп жатыр. Міне. Біраз тағамның түрімен танысқан сияқтымын. Ал енді осылардың дәмін тататын да кез келді. Ал енді аға, бағанадан бері 4-5 тағамдарыңызды, сіздердің ұлттық тағамдарыңыз жасап үйрендім ғой. Мына жерде мен білмейтін, мен көрмеген тағы да бірнеше тағамдардың түрлері тұр. Бастан аяқ бір түсіндіріп, таныстырып өтсеңіз. Это у нас холодный стол, да? Вначале мы даем гостям в этом ресторане обычно. Вот это. Енді бұл жерде салқын тағамдарымыз. Жалпы біз кез келген нәрсені тұздап, не болмаса түрлі тәтті тосаптар жасай береміз. Мынау мысалға тұздалған алша мен беже. Ал мынау болса, бізде тек қана Шеки өлкесінде өсетін ақ қияр. Кизил растет. Бірінші рет көріп тұр, мен дәмін татып көрейінші. Да, жүр түрді адына бақ. Посмотрим на вкус. Көре ғой, мынау біздің жергілікті қызана. Ал енді асың дәмді болсын. Попробуйте. Барлығының дәмін татып көр. Сізге дас болсын. Ұлттық киім киген даяршы жігіт асты үстіме түсіп күтіп, хан сарайының нақышындағы мейрамханада өзімді хан сезініп отырғандайым. Өмірімде мені бұлай ешкім күтпеген болар. Тахир аға да барлығының дәмін көрдеп жатыр. Бұл тағамдар жайлы не айтайын? Менің сүйсіне жеп отырғанымнан ақ байқаған боларсыздар. Бір таңғалғаным, теңіз жағасындағы ел болғанымен бұл дастарханнан бірде-бір балық таппадым. Соған қарағанда біз қазақтардай ірі қара мен қой етін жақсы көретін сияқты. Тахираға мен үшін арнайы Әзербайжан халқының ұлттық аспаптарында ойнайтын өнерпаздарды да шақырған екен.
Бұндай атмосферада қалай өзімді хан сезінбейін. Осыншама сый құрметтеріңізге, қонақ жайлықтарыңызға алғысым шексіз.